ажырасатындар саны артып барады елімізде күн сайын 150 отбасының шаңырағы шайқалады ал бір жылда 400-ге жуық әйел үйдегі ұрыс керістің кесірінен қаза тапса балалардың 75 пайызы психологиялық және күш қолдану салдарынан зардап шегеді екен осылай деп дабылғаққан қаққан қоғамдық ұйымдар енді жаңа жоба бойынша жұмыс жүргізуде өнеге жобасы ажырасу мен тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын алуға психологиялық күйзеліске ұшырған отбасыларға кеңес беру бағытында қызмет етеді эти службы это один из системных жобаның маңыздылығы жүйелігінде бұл мемлекеттің отбасыларға жасап жатқан ең жүйелі қадамы көмегі бізде әр облыста бір ғана орталық бар оның өзі аздық етеді алдағы уақытта әр ауданнан ашсақ деген жоспар бар бүгінде халық игілігі үшін жұмыс істеп жүрген жоба жетекшілері отбасыларға мыңға тарта консультация өткізген соның нәтижесінде 250 ге елуге ерлі зайыпты некелерін сақтап қалған ұйымдастырушылардың айтуынша іс шараның басты мақсаты отбасының қоғамдағы күш жігерін біріктіру жұптарды қолдау және балаларды қорғау сондай ақ жанұядағы жылудың кетуінен ең басты себебін тұрмыс тауқыметімен байланыстырып отыр әлеуметтік қызмет еліміздің тоғыз өңірінен ашылған соның бірі қызылорда облысындағы орталықта көбіне қаржы және құқық жағынан көмек сұрайтындар көп кездеседі екен